Ары қарай жалғастырамыз. Қостанай қаласының жоғарғы сынып оқушыларын электронды цифрлы қолтаңба алып, анықтамалар мен мемлекеттік қызметтерді онлайн режимде алуға үйретеді. Бірақ алдымен халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлері, информатика пәнінің мұғалімдерінің оқытулары керек. Оқушыларға түсіндіретін де солар. Бұндай жүйе тек қала мектептеріне ғана емес, ауыл білім ордаларына да қатысты болмақ. Тақырыпты әріптесім тарқатады. Журналистердің көзінше, үш аймақтық құрылым маңызды құжатқа қол қояды. Олар білім басқармасы, мемлекеттік қызмет істері департаменті және азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы. Енді олар бірге жұмыс жасау керек. Бүгін біз өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойдық және оқушылардың цифрлық сауаттылығын арттыру бойынша шаралар қабылдадық. Бұл біздің оқушылардың, түлектеріміздің сандық сауаттылыққа ие болуларына, қазіргі әлемде сәтті бейімделуіне кепілдік беретін тағы бір қадам, дейді Қостанай облыстық білім басқармасының басшысы Василий Цымбалюк. Енді орта мектеп оқушыларына мемлекеттік қызметтерді ғаламтор арқылы қалай алуға болатындығы туралы айтылады. Бірақ мектептерде мұндай сабақтар информатика сабағында өтіп жатқандығы белгілі болды. Мәселен, 11-ші сынып оқушысы Әсел мұғаліммен бірге электронды үкімет порталын белсенді меңгеруде. Менің ойымша, ЕГОФ өте ыңғайлы, себебі біз бәрін компьютерде жасай аламыз. Бұл электронды түрде. Меніңше, бұл жүйені мектепке балалар үйрену үшін енгізу керек. Бұл оларға ересек өмірде көмектеседі, дейді нөмір 5-ші орта мектебінің 11-ші сынып оқушысы Әсел Сәрсенова. Әзірге мұндай сабақтар тек түлектер үшін өткізіледі және оларға тек бір-екі сабақ қана бөлінеді. Қалған оқушылар мемлекеттік корпорация сайтына кірмейді. Бірақ меморандумға қол қойылғаннан кейін мұның бәрі өзгеруі мүмкін. Халыққа қызмет көрсету орталықтары қызметкерлерінің өздері информатика пәнінің мұғалімдеріне ЕГОФ мәліметтер базасын қолдануға үйретуі керек. Ал оларды барлық жоғары сынып оқушылары мен басқа мұғалімдер қолдануы тиіс. Менің ойымша, кейбір білім аз болуы мүмкін. Егер информатика пәні болмаса, онда мұғалімге жүйені меңгерген артық болмайды. Бірақ мұғалімдер қазір электронды ресурстарды толығымен қолданады. Менің ойымша, кез келген басқа пәнге де бұл оңай болады, дейді нөмір 5-ші мектептің информатика пәнінің мұғалімі Әлия Нұрғалиева. Оқушыларды тек сыныпта ғана емес, сонымен қатар сабақтан тыс уақытта да оқытады. Мұғалімдер қалаларда да, ауылдарда да оқытылатын болады. Дайындықтың қалай өтетіні әлі белгісіз. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының базасында арнаулы семинарлар мен курстар өтуі мүмкін. Жастар сарайында Қостанай облысының табысты әйелдерінің форумы өтті. Іс-шараның ұйымдастырушылары мен қатысушылары саясат, бизнес және қоғамдық өңірде сәттілікке жеткен әйелдер болды. Олар тәжірибелерімен бөлісіп, серіктесіз деп мақсат қойып, оларды жүзеге асыруды үйренді. Қостанайдың табысты әйелдерінің болашақ жоспарлары жайлы әріптесім біліп қайтты. Қостанай облысында өзін-өзі жетілдіру үшін саяси саланы таңдаған әйелдер көп емес. Біздің облыста қалалар мен аудандардың әкімдері арасында әйелдер жоқ. Тек 6 әйел ғана облыс әкімдігінің басқармаларын басқарады. 8-і әртүрлі деңгейдегі әкімдердің орынбасарлары, ал 31-і ауылдық округтердің әкімдері. Табысты әйелдер форумын ұйымдастырушы Рима Бектұрғанова бұны аз деп есептейді. Саяси маусым басталды, сондықтан барлық әйелдер белсенділік танытуда. Бүгін біз Қостанай облысындағы мансапты өсуді жоспарлайтын мәслихат депутаттарының сайлауларына қатыса алатын ең сәтті әйелдерді жинадық. Олар өздерін көрсеткілері келеді, дейді Рима Бектұрғанова. Рима Бектұрғанованың өзі әйелге кез келген іске қолдау көрсету қаншалықты маңызды екенін, табысты болудың бағасы қандай екенін, қоғамдағы гендерлік теңсіздік саясатта мақсатқа жетуге кедергі келтіретінін жақсы біледі. Егер ол саясатқа келсе, ол барлық әлеуметтік мәселелерді отбасында шешкенде шешетінін білеміз. Яғни ол оған өте жақын. Ол көптеген мәселелерге формальды түрде қарамайды, дейді Қостанай облыстық саясаткер әйелдер клубының төрайымы Рима Бектұрғанова. Ешқандай формализмсіз парламент мәжілісінің экс-депутаты Ольга Киколенконың 52 жылдық жұмыс тәжірибесі бар. Оның ішінде мен саясатта жүргеніме 42 жыл болды, нақты айтқанда әлеуметтік саясатта. Мен өзімнің өмірімді адамдардың өмірін жақсарту үшін арнадым. Оған әлі еш өкінген жоқпын, дейді саясаткер Ольга Киколенко. Танымал саясаткердің пікірінше, әйел кез келген деңгейде орын алуы керек. Ана, әйел және кәсіпқой ретінде. Ол саяси өмір мен отбасылық өмірді үйлестіре алған санаулы адамдардың бірі. Күйеуімен 50 жыл бірге 2 баланы тәрбиелеп өсірді. Ол үшін әрине әйелдің даналығы, штамдылығы, күш-жігері мен үлкен еңбекқорлық қажет, дейді Ольга Киколенко. Форумның бірінші бөлімі гендерлік қозғалысқа арналды. Біздің барлық деңгейдегі мәслихаттарда әйелдердің үлесі 31% құрайды. Сонымен бірге Қостанай облысында әйелдер кәсіпкерлігі белсенді қалыптасты. Бүгінде 26 мыңнан астам шағын және орта бизнесті нәзік жандылар басқарады, дейді Қостанай облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Зәуре Байменова. Іс-шараның екінші бөлімі практикалық кеңестерге арналды. Қатысушылар алдында елордадан келген қонақтар сөз сөйледі.
Сіздің аймағыңызда жұмыс жасайтын кез келген ірі кәсіпорынды қараңыз. Шағын және орта бизнесте жұмыс істейтіндердің 50% нәзік жандылар, ал басқару тобы, директорлар кеңесі 100% ер адамдар, дейді Қазақстанның әйелдер күші альянсы төрағасының орынбасары Азиза Шөжеева. Азиза Шөжеева әйелдердің мансаптық сатысына көтерілуіне көмектесетін ақ квоталар құруды ұсынды. Мансаптық өсуге қол жеткізген әйелдер туралы 20 қарашада шығатын Қостанай облысының табысты әйелдері журналының 2 санында жарияланады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.